Кеш жарық эфирде бірінші, біз бастаймыз. Жемқорлық пен парақорлық эстрадада, өнерде бар ма? Жемқорлық кез келген салада бар ғой. Жемқорлық бар деп айта алмаймын. Негізі жемқорлықтар бар ғой көбіне. Өнерде жемқорлық ондай жоқ. Енді адам болғаннан кейін жейді де. Возможность болса жейсің ғой. Менің тарапымнан жоқ деп айта аламын. Біздің ол өтірік нәрсе емес қой, басымызда, қазағымыздың басында болып жатқан дүние ол. Полиция қызметкерлері тоқтатты, сіз танып жібере салды. Ол да жемқорлықтың бір түрі емес пе? Адамда бәрінде бар деп ойлаймын. Пара болғанда енді көп жақ былай келісіп жатамыз мысалға. Жоқ, жаздыртып бер. Штрафын жазып береді, барып төлеймін. Төлеймін. Мен гаишниктерге де өкпем жоқ, рахмет айтамын. Камераларға ол пара емес, ол өзінің айыппұлымды төледім. Қашан соңғы рет өзіңіз пара бердіңіз? Жоқ, берген емеспін. Негізі пара бермейтін адаммын. Пара берген жоқ. Құдай сақтасын. Мен пара бермеймін да, алмаймын да. Студент кезімде берген. Пара, пара, пара. Пара берген жоқпын ешкімге. Несиеңіз бар ма сізде? Несием болған? Ай сайын әзірге 50 мыңнан төлеп тұрамын. Кредит алып, келіншек алуға болады ма? Енді қазір көбі кредитпен жауып жатыр ғой жаным. Одан кейін әрине кредитті төлеуі өте қиын. Өзім еңбегіммен ақша тауып, енді келіншек алған дұрыс қой негізі. Әрине болады. Егер де ондай мүмкіншілік бар болса. Сондай кредит алып, келін түсіріп, жаңағы тойын жасап беріп жатыр ғой балаларының. Қарыз ал да, қатын ал дейді. Қатыны қалады қойында дейді. Параға келген ақшалар қолыңызға түссе, тойдан кейін. Тойдан кейін ба? Қайтарып бересіз ба той иесіне, алып қайтасыз ба? Міндетті түрде той иесіне жолығып, бұл не себепті маған осындай ақша берген сұраймын әлі. Қазақтың анау парасы, баяғыдан кеткен пара. Бұны пара деп есептесе де мен ұялмаймын. Есептейтіндер есептесін, есептемейтіндер. Атам заманнан кеткен, атамдырып пара алған кезде мен кіммін оңғасын? Болмайды ғой, ойса олай. Біреудің алай алдап ақшасын болмайды ғой негізі. Мен пара болса, маған беріп тұрған адамнан сұрар едім мынаны. Не мынау мына ақша, пара деген. Маған тазасын бер дер едім. Маған пара беруің керек, не істейсің? Қалай бересің? Енді былай айт, ырым болсын. Қалтама сал, камера тұр. Осылай беріп жатқанда былай қолынан ұстап алса не істейсің? Ұстап алса? А, бұл менікі емес деп. Жылайсың ба? Бұл менікі емес деп. Это подстава деп. Қалтаға ұстады ғой, сөйлесіп тұрады да жайлап. Былай ғой, братан деген сияқты. Сөйлесіп тұрады да салып жібереді. Салып жібереді. Өстіп салып жатқан кезде қолыңыздан былай ұстап алса не істейсіз? Оған статья бар негізі, берген адамға да. Не істейміз? Бермеуге тырысайық. Ал, мәке, тойың құтты болсын. Осылай беріп жатқан кезде сізді ұстап алса не істейсіз? Бүгінде жылап жатыр ғой камераның алдында. Ұстап алса, сосын сөйлесеміз бе қарай? Керек па ақша? Бар да банктан кредит ал да той жаса. Той жаса.